Мама, неге қазіргі таңда ер азаматтардың беделін қатты төмен түсіріп жатыр? Бұл өте үлкен саясат. Қазаннан қақпақ кетсе дейді, еттен ұят кетеді дейді. Егер сіздің алыбыңыз ер азаматты үнемі төмен түсіре беретін болса, онда біздің мемлекетті жаулап алу өте оңай болады. Сонымен қатар біздің асқар тауларымыз, біздің өте жоғары қойған ер азаматтарымыз төмен түсіру арқылы әйел адамдар өздеріне рухтарын жинап алады да, менсінбеушілік және оны таптау сонымен қатар еркектің рухын жоғалтып алады. Сондықтан да қазақ халқы өте мықты болған, неге бір саты жоғары тұрады дейді, өйткені бір саты ер азаматы бір саты биікте тұрған елді ешқандай жау да басқа да жаулап ала алмаған. Сондықтан қазақтың рухын сындыру үшін оның ер азаматтарының рухын сындыра білу ол өте үлкен дүние. Ешқашан қазақ қыз келіншектері рухтарыңызды сындырып алмаңыздар. Сіздің де ұлыңыз бар, сіздің де сеніп отқан ер азаматыңыз бар. Сол ер азаматқа рух беру әйелдің қолындағы керемет дүние. Рухтарымыз арта берсін, ер азаматтарымыз жасай берсін және ортамызда идиллия бола берсін.